Алматыда кезекті рет бос орындар жәрменкесі өтті. Бұл жылғы шараға мүмкіндігі шектеулі жандар да қатысты. Жұмыс берушілер осы санаттағы жұмыскерлерге бір қатар бос орын ұсынып отыр. Жәрменкеге қатысқан 30 жұмыс беруші мекеме 80-нен аса орына келіпті. Оған қоса аудандық жұмыспен қамту бөлімдері де вакансиялар ұсынған. Түркісіб ауданы бойынша 31 компанияда 377 бос орын бар екен. Ал Наурызбай ауданында 11 кәсіпорын 115 маманға зәру. Мүмкіндігі шектеулі жандар үшін жеңіл желпі қара жұмыстар және қызмет көрсету саласынан бос орындар бар. Жұмыспен қамту саласы мамандарының айтуынша, бүгінде Алматы қаласы бойынша білікті дәрігерлер тапшы. Бүгінгі ұсынылған бос орындардың тең жартысы денсаулық сақтау саласынан. Көлемімен 1000-ға жуық, 1000-нан астам бос жұмыс орындары беріледі. Олардың ішінде ең көбісі енді мынау медициналық саладан келіп отыр. Одан кейін енді рабочий вакансия дейді ғой, рабочий специальности жұмыскерлер керек. Статистикаға сәйкес, қазір алматылықтардың 7% немесе 50 мыңға жоқ тұрғыны жұмыссыз. Оның тең жартысы 29 жасқа дейінгілер. 2015 жыл бойынша 19 жұмыс жәрменкесі ұйымдастырылып, 900-ден аса адам екі қолға бір күрек тапқан. Жыл соңына дейін тағы 6 жәрменке ұйымдастырылмақ.